Баршаға сәлем! Әлемнің ең үлкен әуежайларының бірі Стамбул аэропортына келдім. Алматыға ұшқалы тұрмын. Егер осы жаққа жол түссе, бір нәрсе естеріңізде болсын: бір сағат тегін интернетке қосылуға болады. Ол үшін мына адамдар кезекте тұр, Wi-Fi деген жазуы бар осы аппаратқа барып, паспортыңыздың сурет тұрған беті бар ғой, соны карточка сияқты өткізесіз. Ана жерде тулар тұрады, яғни Ұлыбританияның, Ресейдің және түріктің, сосын бір араб мемлекетінің. Сіз орысшаны таңдасаңыз болады. Сол арқылы пароль аласыз да, интернетке қосыласыз. Одан кейін тағы бір нәрсе естеріңізде болсын. Анау не бір екі кісі өтіп бара жатқан жерде бір аппарат бар. Ол жерден су іше аласыздар, қанша керек болса, сонша. Жақсылықта ғана жүздесейік! Міне, қасына келдім. Мен телефонның алдыңғы камерасынан түсіріп тұрғаннан кейін жазулар теріс көрінеді. Осы аппарат қасына барсақ, міне, шығу керек. Міне, көрдіңіздер ме? Жақсы.